Толассы жауған жамбыр өз кесірін тигізбей қоймады. Жауын шашыннан қала көшелерін ғана емес, тұрғын үйлерді су басты. Міне зардап шеккен бір үйге келіп көрдік. Бұл жерге су кірген соншалықты, ішінде тіпті қайықпен жүруге болады. Бүгін Татьяна Меркулованың баспанасын су басты. Оқиға бірлер шамасында болған. Үйіне жұмыстан түскі асын ішуге келген нәзік жанды көз шошырлық жағдайды көргенде абдырақ қалған. Осылай болады деген ой оның іш ұйықтаса түсіне көрмепті. Позвонили нам, сказали телефон 109 звоните. 109 звонили, звонили, так никак мы туда вообще дозвониться не могли. А потом позвонили вот 112. Но нам сказали ждите, заявок много, мы не думали, что так быстро приедут. Получилось, что быстро приехали. Нәзік жандының сөзінші, судың биіктігі 50 сантиметрді құраған. Қазір құтқарушылар баспананың суын сорып шығаруда. В этом доме мы живем уже 40 лет. Үйде тұрып жатқаныма 40 жыл болды. Бұндай жағдай болған емес. Бірден 112 нөміріне хабарластым. Баспанамды толығымен су басты. Жинаған дүние мүлкімді шығарып та үлгермедім. Себебі өзім жалғыз тұрамын. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлеріне алғысым шексіз. Төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағының бөлімше бастығы Еділ Зикриннің сөзінше, баспанаға су кіруінің тағы бір себебі үйдің төмен орналасуында. 112 қызметінен бізге жедел құтқару жасағына қоңырау шалынды. Осы Советская 77 мекен жайында жаңбырдың суынан үйді су басып кетілді. Біз жеке жедел құтқару жасағының жеке құрамы 5 адам мотопомпаның көмегімен осы жергілікті тұрғындарға осы мекен жайдағы үйге көмек көрсетіп жатырмыз. Яғни жаңбырдың суынан үйді су басқанда суды сорып мынау канализацияға жіберіп жатырмыз. Бұл аянбай, ерінбей осындай қызмет көрсетіп жатырмыз, халыққа көмектесіп жатырмыз. Айта кету керек, бүгін облыс орталығында толассыз жаңбыр кесірінен тағы екі үйді су басқан. Нұрасыл Ержанұлы, Александр Янсын, МТРК.